экопакеттер. Технодом сауда үйі блогерлер мен журналистерге таңғы ас ұйымдастырып, еліміздегі экологиялық мәселені сөз етті. Ұсынылған опциялардың ішінде целлюлоза крафтерінің құны 70 теңге, мақтадан жасалған 700 теңгеден тұратын экопакеттер және 290 теңге тұратын әмбебап пакет дейді ұйымдастырушылар. Данных всех мероприятий, біздің бүгінгі шарамыздың мақсаты қазақстандықтарды табиғатты қорғауға шақыру. Біз өз елімізді, жерімізді балаларымызға, немерелерімізге қалдырамыз. Сол себепті қазақстандықтарды табиғатты қоршаған ортаны ойлауға, қорғауға, аялауға бейімделіп, патриотты ұрпақ өсіруге атсалысуды мақсат еттік. Бұл жоба «Табиғатты сүйеміз, Қазақстанды сүйеміз» деп аталған болатын. 2015 жылы осы бағдарлама аясында технодом қызметкерлері Қазақстан бойынша 4,5 миллион тонна қоқыс жинаған. Бұл ғана емес, алда үлкен экологиялық қозғалыстардың жоспары бар дейді ұйымдастырушылар. Все начинается из детства. Бәрі де бала кезден басталады. Сол себепті біз қазір мектептерде отырған балаларымызды осындай патриоттық сезімдерге баулығымыз келеді. Сондықтан алдағы уақытта мектептерді тіпті балабақшаларда араласақ деген ойымыз бар. Осы жобаның аясында қазақстандық қызметкерлер экотурларға шығып, өз қалаларын тазартады. Биылғы жылы технодомдықтар еліміздің 15 қаласында, сонымен қатар Қырғыз Республикасының астанасы Бішкекте ел экологиясына үлес қосты және 11 қалаға эстафетаны жолдады. Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт.